Koltuğunuzda siz de hoşlanın. Hayırlı olsun. Cüsüp ağa. Al. Өзі сізді аға дей берейін бе, әлде мырза мырза деп айтқан дұрыс па? Қалай қаламыз өзі? Мырза демей ақ қой, мырза емес пе? Аға дей берсең, аға дей берсең. Онда Жүсіп аға, қазақшалап. Өміріңіздің айтыңызшы, қай бір кезеңінде сіз көбірек бақыттырақ едіңіз? Енді білмеймін. Жалпы өмірде Құдай сені өмірге әкелгендік үшін бақытты болуың керек қой. Деп ойлаймын. Осы дүниені көріп жүргендің үшін соған ырза боп. Мұқағалидың да бір өлеңі бар мындай. Бақытты іздей берме ат шаптырып. Қоярсың арманыңды ақса қылып, одан да адамдықты маздата бер, уақыттың ошағын от шаптырып дейді. Бір-біріңе қарым қатынасың тура болсын, бір-біріңе мейірімді бол. Бір-біріңе жақсы сөйлеп жүр деген сөз ғой. Сол кезде адам өзінен өзі бақытты болып кететін шығар. Бақыт туралы әртүрлі сөздер бар, әртүрлі өлеңдер бар көп қой енді. Біреулер айтады, бақыт деген бақытты бақытты күндер болмайды, бақыт сәттер болады дейді. Ал енді жалпылап өмірге келген кезде өмірдің мына күнінде бақыттымын, мына кезінде бақытсыз едім деп айтудың өзі де күнә шығар деп ойлаймын негізі. Ал сіз үшін ше, жаңа айтып отырсыз ғой, біреулерге бақыт әртүрлі деп. Сіз үшін бақыт деген не өзі? Бақыт деген осы өмірде тірі жүргенің, аман жүргенің өзі бақыт қой. Ал жастар айтуы мүмкін. Біздің жақсылық шағымыз бақытты кезең еді ғой. Балалық шақтағы жүргендер қазір несін алса, балалық шағымызды да бақыт дедік қой. Алаңсыз ешқандай проблема жоқ жүрдік. Жастар да айтады. Ең бақытты шағымыз жастық шақ, студенттік кезеңдер. Қыз бен қыдыр бұлай-бұлай серуендеп жүрген кездеріміз деп. Біз де айтамыз қазір. Қазіргі кезең біз үшін біз қазір 50-60 кезеңімізде нағыз бақытты кезең деп біз қазір жастығымыз айтамыз біз. Енді неге десең, баяғыдан бергі еткен еңбегіңнің жаңағыдай жемісін көргенің өз бақыт емес па? Сен үйлендің, есейдің де үйлендің, бала шағаң болды. Бала шағаңды өсіріп, оларды үйлендірдің. Ұлың ұяға, қызың қияға кетті. Немере көрдің. Осының өзі өте үлкен бақыт деп ойлаймын қазір біздің жасымызда. Баяғыдан бергі еткен еңбегінің жемісін көріп, рахаттанып көргеннің өзі, немереңді көріп, немереңнің бетінен сүйіп, құшақтап, соны көтеріп жүрген, соны айтқан істеп жүргеннің өзі ең үлкен бақыт осы деп ойлаймын. Ана баласына бір той жасап бере алмай, бұл дүниеден өтіп кетті қанша адам дейді ғой. Баласының қызығын, жақсылығын, рахатын көре алмай, мына дүниеден өтіп кеткеннің өзі де қиын нәрсе емес пе? Аға, ал бақытсыздық деген не сіз үшін? Бақытсыздық дегенді енді білмеймін. Анша түсінбеймін де, бақытсыздық деген. Бақытсыздық деген енді үлкен бір қатерге ұшырап қалғанның өзі бір жанашыр жандарыңнан айырылып қалғанның өзі ең ауыр тиетін нәрселер сол ғой адамға. Қалғанның бәрі жаңағы ақшаң жетпей жатса да, дүние жетпей жатса да, оның бәрі уақытша. Оның бәрі қайтып орнына келетін нәрсе. Жүсіп аға, мынаны айтыңызшы. Жалпы сіз өмірден өткен соң, сізді адамдар ең бірінші қалай еске алғанын қалар едіңіз? Еске алмаса алмай ақ қойсын ба? Осы алмай ақ қойсын, айтпай ақ та қойсын мен. Біздің тірлігіміз, әңгімеміз, істеген іс-әрекетіміздің бәрі тура болып, Құдайдың қарғысына ұшырамай, сол болса болды бізге. Басқа енді адамдар туралы да енді жақсы пікірде болып, бір-бірімізбен тату тәтті, аманшылықта өмір сүріп, Алла Тағаланың өзі әке-шешеңді қатты мейірімді деп жатпай ма? Мейірімді. Біз неге біз бір-бірімізге қатыгез боламыз? Бізде мейірімді болуымыз керек. Біздің қаншама қателіктерімізді Құдай кешіріп жатса, күнде қателік жасап жатырмыз, күнде теріс тірліктер істеп жатырмыз. Сол кезде де саған дүниені, сол кезде де саған байлықты, сонда да соны көріп тұрып беріп жатыр ғой бізге Алла Тағала. Мейірімділігі соншалықты. Ал бізге шамалы бір-бірімізге көңіліміз қалатын болсақ, бір-бірімізге бет көрместей болып,
тіпті бір-бірімізге жау болып кетіп жатамыз. Ал енді Құдайдың сол өзінің мейірімді болсын адамдар деп осы бізге үйретіп атқан Құдайдың ісінің бәрі адамдар бір-біріне мейірімді болсын. Мейірімді болса бүкіл әлем мейірімді болады. Әлем мейірімді болса бір-бірімен тату тәтті болады, соғыс болмайды деген сөз ғой. Аға, қалай ойлайсыз, сізді бір сағынатын адамдар көп па, баршылық па өзі? Әлде жоқ па? Қалай ойлайсыз? Бар шығар. Бар ғой, енді адам болғаннан кейін сағынатын адам болады дейді. Оны қайсы бірін айта бересіз? Сіз бір ешқашан қолданғыңыз келмейтін бір сөз қайсы? Біреуді ренжіткен, ренжітетін сөздер, біреудің көңілін қалатын сөздер. Біреуге кейде ашумен бірдеңе деп оқсайтып оны өкпелетіп қойған сөздер содан алам. Кейін өкініп жүресің артынан, бекер айттым. Сенікі дұрыс болса да. Өзіңдікі дұрыс болса да. Менікі дұрыс болса да мен ренжітіп қойсам соны қатты өкінетін. Кейін. Неге ренжісіп қойдым осын деп. Кейін қайттым жалпақтап, қанесе қалайсыз? Бетіп өткенде мені қателі, менің не қалай кешіреді деп айтуға да елім. Бірақ қайттым жалпақтап, қанесе қалайсың, жағдай жақсы ма? Кесем неге отшы бірденгі деп алдау сұрадым. Көңілін табам дейсіз ба, көңілін тұрлайым дейсіз ба. Аға, сіз үшін бір өмірдегі ең бір қымбат нәрсе, не нәрсе? Енді адам түсіне бірмейтін сұрақ тұрғай, түсінетін сұрақ қой, енді қиын-қиын сұрақ қой. Қандай дедің жа? Сіз үшін бұл дүниедегі ең қымбат нәрсе, мынау деп нені айтқан болар едіңіз? Қымбат нәрсе көп қой, анамыз қымбат, әкеміз қымбат, бауырларымыз қымбат біздің әйел бала-шағаларымыз қымбат, достарымыз қымбат. Жора жолдастарымыз, туған туысқандарымыз, құда жекжаттарымыз бәрі қымбат бізге. Жақсы көретін адамдарымыз бәрі қымбат. Бүкіл тірі жүрген адамзат қымбат десек те болады. Аға, сіз үшін патриотизм деген не өзі? Патриотизм деген отанды қорғау, отанды жақсы көру, туған жер атам екенді аялау, отан үшін жауға шабу. Осы Қазақстан деген осы жерден басқа сенің бір алшаңдап жүретінің жері жоқ екен бұдан басқа жерін соны сезіну. Туған жеріңді жаныңдай жақсы көріп сүю. Туған жер үшін барынша аянбай қызмет жасау. Жақсы аға, сіздің өзіңіздің өтінішіңіз бойынша бір түсінетін сұрақтарға көшейік онда аға. Түсінесің. Аға, осы енді бір сіздің түр сипатыңыз туралы сұрады деп айып етпеңіз. Бір мен есбілгелі сіз осындай едіңіз. Әлі осындайсыз. Бұл бір сіздің денсаулығыңыздан ба, әлде бір спортпен достығыңыздан ба, керісінше тамақпен қастығыңыздан ба, не себеп осы бір өзгермейтіндігіңіздің себебі немесе құпиясы неде өзі? Мынандай да мәселен ки теледидардан көрмей жүрген адамдарды көрген болатын болсам, бір 10 жылдан кейін көрген болатын болсаң, өзгеріп кетті, тіпті таныңқырамай қалуың да мүмкін. Ал енді біздің көрермендеріміз бізді Құдайдың құтты күні теледидардан көріп отырады әлпетімізді. Сосын бетіп өзгеріп баратқанымызды күнделікті көріп жүргеннен кейін аңғара бермейді. Әйтпесе баяғдаған деді, қазаған деді. Өзгердім дейсіз ғой. Қанша қайда өзгеріп кеткенбіз. Жүсіп аға, осы сіз бір теледидар сахна деп отырсыз ғой. Сіз үнемі бір момын, болмаса бір бастықтардан қысым көрген бір образдарды көбірек ойнап жатасыз. Бір өмірде де солай ма, бұл қайықтан шығады осы бір, осын қалай түсіндірген болар едіңіз? Енді берген рөлін қандай рөл беретін болса, Әлібек соны орындай береміз ғой. Өзің сырт келбетіңе қарап рөл бөлінеді ғой өзі. Бір бастықтың несінен бүйтіп шіренетін деген анша келмеймін. Өмірде де сондаймыз. Өмірде де бір бастық болып ұнамаймыз. Өмірде де қазіргі қарапайым жұмыстарымызды істеп жүре береміз ғой. Өзі сахнада да өзі сондай өзі.
адамның әңгіме айтуы да жеңілдірек орындайды да оны. Өмірде де өмірдегі адам өмірде солай болса деген қандай болатын болса, сахнада да сондай нелерді образдарды орындайды. Сұрап көрмедіңіз бе Уәлибек ағамыздан бір бастықтың рөлдерін де берсейші маған деп? Ондайды да орындаған шығар мен. Жиірек орындайын деп. Ондайды да орындағандарымыз бар ішінде. Енді сенде енді қалай орындау керек екенін білеміз ғой, сөйтіп бастықты орындай береміз. Оның аса бастық болу не болуын аса бір қиындау жоқ нәрсе ғой. Енді арасында ол енді мына эстрадалық сатиралық жанр болғасын арасында жаңағыдай халық тауып айтсаң береке қылады, таппай айтсаң келеке қылады дегендей әңгімені сөзді әдемілеп тауып айтсаң болды. Жоқ, сұрағым аға менің бір өмірде де сондайсыз ба? Бір момын, бір қысым көріп жүретін деген сияқты бір образдарыңызға ұқсайсыз ба демек? Өмірде енді аса қатты бір момын емес. Бірақ енді тіршілігімізді, керегімізді біреуден сұрап алып жүріп жүреміз ғой, біреуден қысым көріп жатқан ештеңеміз жоқ. Сукроти! Сукроти! О, сукроти! Сукроти! О, зар, зар, зар! Че тіре берді бұл? Си-кю-рити деші. Сукроти. Сидеш. Су. Дейсіз баға, сіз енді бір 90-шы жылдардан бері сахнада келе жатырсыз. Бір танымалдығыңыз да бір Қазақстанда бір өте жоғары деп айтсақ болатын шығар. Келісетін шығарсыз. Бірақ дегенмен бір сұхбаттарыңыз өте аз. Сахнадан тыс бір бейнелеріңіз өте аз кездеседі интернетте де. Бір журналистерден бір қашып жүретін дейміз бе екен, бір алшақ жүретін адамға ұқсайсыз. Не, осының себебі неде? Неге өйтесіз? Мен қызықпаймын неге бүйтіп сұхбат бергенге. Өзімді бір әңгімені тауып бір қарқып айта алмаймын, сосын кейін оған білімім де жетіңкіре бермейді. Ол енді нағып сендер мәселен бір білімі зор, ақын жазушылар, үлкен кісілерін алмайсың да, біз сияқты техникум бітірген әртістің арасында. Біз не айтамыз? Біз көп нәрсені қарқып айта алмаймыз, оның үстіне журналистердің өздерінде бір кейде бүйтіп өзіңізді өзіңіз қалай ойлайсыз, мықтымын деп ойлайсыз ба? Сізді үлгілі әкемін деп ойлайсыз ба балаларыңыздың алдында? Мен қайдан білейін, үлгілі әкем ба, әкем емеспін, балаларым біледі оны. Соғанда нағады. Оның үсті бір кей жерлерде бірде біреудің көңіліне қалғым келмейді мен. Осы әңгімеден әңгіме шығып кетіп, біреудің атын айтып, көңіліне қалып, болмаса мен неғып айтпай қойдым дейді біреулер. Сондайынан қашамыз. Сондай ғой деймін, жалпы бір сұхбат берген маған бір емес, қызығымыз. Біздің өнерімізді халық сахнадан көрсе болды емес пе? Не қыламыз сұхбат беріп біз? Көрермен біз соны көрсе, сонда болды ғой. Ал енді сұхбат берсек, мен туралы басқаша ойлап қалуы мүмкін. Жаңағыдай кез келген жаңағыдай аттың да тұлпардың да шапқан шабысын көр. Оның біреу тебетін шығар ол жай жүріп тұрғанда. Істейтін бір жаман ат шығар ол. Оның мінезі жаман шығар. Ол бірақ озып келетін шығар. Озып келсе болды емес пе саған? Саған сахнада көрсеткен өнері саған жақсы ұнаса болды емес пе? Оның жеке өміріндегі бір қиғылжың нәрселерді біреуге біреуді жек көрініс тығып қойып, анау мынандай екен, мынандай екен деп халықтың миын ашытып не керек бар деймін. Аға, осы сіз туралы әріптестеріңіз жалпы айтады, бір аса бір шешен сөйлей алмайтын адамдардың қатарына қосады сізді. Шынында да солай ма? Әңгімеңізді қарасам тым олай да емес сияқты. Бұлайша өмірде жүргенде сөйлеп қарқылмаймыз ғой. Бар ма, бар, жоқ па, жоқ деп көтемін. Сен сұрап жатқансың, амал жоқ айтып жатырмын ғой мен қазір. Демек бір сахнадағы образдардың, бір тыңғылықты дайындықтың, сценарий жаттаулардың көп жемісі дейсіз ғой. Е, оны қанша бір екі ай, үш ай дайындаламыз, оны қайта-қайта қоямыз. Өзі қысқа нәрсені одан сайын қысқартамыз. Нақты бір сөзді тоқтап тұрып, өзі халыққа мінерді 5-10 минут бір шығармаңды көріп отқан халық нақты-нақты-нақты нәрсені көрсе көліксіреді, арасында созы болмайтын әңгімелерді айтып, болмаса бір өтпейтін әңгімелерді айтып тұра берген халықтың өзі де қаламайды. Сосын оны әдден елебекшеп, соның өзінде де мүжіп кете береміз кейде.
Аға, сол рөлге қалай дайындаласыз? Бір Жүсіп Ақшораның бір дайындалу мастер-классы бар ма бір өзі білетін? Мен оны ештеңе жоқ. Сіз қалай дайындаласыз рөлге? Жұрт құсап дайындаламыз ғой. Не қыламыз? Жұрт бәріміз бір көтеріп дайындаламыз ғой, бөлек. Елдің бәрі Жүсіп болған жоқ қой бәрібір. Актерлар көп. Өнер академиясын бітіріп атқан актерлар. Осындай сұрақ. Ой, не керек болды? Мен қайдан білейін енді оны? Қызығаймын. Енді бәріміз бірге дайындап, бірге қоямыз оны. Оны жауап бере алмаймын оған. Істеп жатырмыз ғой, бәрі мен сияқты істеп жатыр. Ол мен енді олардан асырып, қатырып бірдеңе істеп жатырмын деп айта алмаймын. Жақсы аға. Осы драма актерлары былай деп айтып жатады да, бір сұхбаттарын қарасаңыз. Рөлімізді ойнау үшін бір жындыханаға бардық, бір моргқа түстік деген сияқты зерттедік дейді, бір рөлімізді алып шығу үшін. Сізде де бір сондай бір ерекше сәттер болды ма аға? Бір рөліңізге тыңғылықты дайындалу үшін. Ол енді бар ғой. Мынау олардікі дұрыс енді негізі. Сол образға кіру үшін соны әбден зерттеп, енді бұрын көрмесе де енді оны. Бомжды барып өз көрмесе күнделікті күйбеңтілігінде қалай істейді, не істейді, не сөйлейді, не әңгіме айтады. Енді түрмеге түсіп көрмеген адам, түрмеге түскен адам ойнаса, оның бар кіріп көріп әңгімелесіп нақса, оның бәрін сөйтіп зерттеп білсе, өте ол тамаша шығады ол. Енді сол жаққа біз үйтіп енді бүйтіп іздегенім жоқ мен. Былай енді мына сатира жанрындағы әртістер енді мәселенке ақындар қарапайым адамдардың көрмейтін нәрселерін олар көріп теңеулерді бүйтіп тауып жазады ғой оларда. Қарапайым адамдардың бір айта алмаған, таба алмаған сөздерін тауып жазады бір аспанға, бұлтқа, бірдеңеге теңеп. Ал олар соны бүйтіп қиялдап отырады, қиялдап соны көшеде жүрген кезде соны көріп қоя береді. Біз көрмейміз оны. Ал сол сияқты мына сатира саласында жүрген адамдар да көшеде қандай киім киіп бара жатыр, бір күлкілілеу киім киіп бара жатыр ма, біреу қалай қимылдап барады, қалай жүріп бара жатыр, оның мінезі қандай дегенде біз жай жүргеннің өзінде соны қабылдап қала беруіміз керек. Оның киімінің өзін кейде бір кісілердің киімін кисең рең басына дәлме дәл киіп алады да, ондайды сен тауып кие алмауың мүмкін оны. Сен соны кейін сахнада ойнап жатқан кезде соның бәрі өзіңе автоматически өзі есіңе түсіп бастайды. Базарда жүреміз, басқа жерде жүреміз, сол кезде солардың мінез құлқы, кейбіреулердің сөздерін жаттап аламыз, кейде қайтып ұмытып қаламыз, кейін есіңе түседі сол. Егер сен сондай бір образды сондай көшеде жүргенде, басқа жерде жүргенде сен бір образды тауып ала алмасаң, сен рөліңді шығаруыңда қиын болып қалады. Жаңадегі бомжды іздеп тауып алып барып соны зерттеген сияқты ғой бұл енді. Біз енді сонда өзіміз барып іздемесек те көшеде жүргенде соны бүйтіп сезгіш болуымыз керек те. Бір жақсы біреуден жақсы сөз естіп қалсақ соны қабылдап ұмытпай қабылдап қалуымыз керек. Соны кейін сахнада әңгіменің арасында соны қосып жіберсең ол да әдемі шығады. Кейде ақындардың, жазушылардың тауып айта алмайтын сөзін қарапайым адам дәл тауып айтады ғой. Оны біз өзіміз тауып айта алмаймыз. Соны тауып айтқанда таң қалып өзіңді күлесің. Сондай сондай сөздерді қазір кейінгі кезде ұмытып қала беретін болдық, бұрын ұмытпайтын едік. Жақсы әдемі сөздерді, тапқыр сөздерді халық көшеде жүргенде, класстастарының арасында, достарының арасында, ағайынның арасында, кейбір отырыстарда соны айтқанын соны есімізге сақтап қалуымыз керек. Сол кезде ол жақсы шығады. Ал енді сенің неңді көңіл күйіңді соны көрмесең, білмесең ондай нәрсені, ондай образды тауып айта алмауың, шығара алмауың да мүмкін. Жүсіп аға, осы сіздің актер ретіндегі бір қандай арманыңыз бар? Мен бір Гамлетті ойнауым керек еді, мен Абайды ойнай алатын едім дейтін бір армандарыңыз бар ма? Ешқандай арман жоқ. Өзі жүгірген жетпейді, бұйырған кетпейді дегендей, өзі бұйырған нәрсені орындаймыз, бұйырмаған нәрсені орындамаймыз. Оны енді армандағанда жақсы енді, мен бірақ оны білмеймін,
армандаған емес. Өкінішіңіз дейікші. Ешқандай өкінішім жоқ. Мен мына рөлді Абылай ханды ойнай немесе мына бір драмалық рөлді мен алып шыға алатын едім дегендей. Ондайды ойнаймын. Абылай ханды, қақын Абылай ханды айтпасын. Біз ондайды кемін денемізде кемейді болмасың. Аяқлағымда шілдіріңді Абылай хан болып тұрсам сағана да. Енді орында деген нәрсені орындаймыз, орындамағанын орындамаймыз ғой дейді. Бұйырғанын орындаймыз ғой. Тапсырмай берсе болды, біз орындай береміз, орындаймаймыз деп айтамаймын. Тұңғышбай көкеміз, Құдайберген Сұлтанбаев көкеміз, Мейірман Нұрекеев көкелдеріміз, тағы да басқа сөйлердегі көкелдеріміз, ағаларымыз. Ол кісілер өте керемет актер, қайталанып келмейтін актерлар. Ол кісілер арасында да жаңағындай басқа драмалық бір образдарды ойнайтын болса да, оны халық күлер еді. Енді кинода алмауы мүмкін, енді кинода басқа тәсілдерін тауып алса. Енді Тұңғышбай көкемізге де біразға дейін күліп жүрген екен ғой сахнада. Тамашадан кейін де. Кейін барып енді ұмытыла бастағаннан кейін барып сол қазір драманы ойнап кетті ғой сен. Аға, осы сіздің рөлдеріңіздің ішінде бір мынау бір оңай болды, болмаса мына рөл қиын деген сияқты сәттер кездесті ме? Жалпы өзі бір қандай рөлдер сіздің бір оң жамбасыңызға көбірек келеді деп ойлайсыз? Білмеймін. Ыңғай келгенін ойнап жатырмыз ғой. Мысалы бір ішкен адамның рөлінде бір қатар ойнап жатасыз. Ішкен адам енді оңай, енді ең оңай ішкен адам. Неге? Олардың қылықтары қызық. Қай жерге барсаң да көрмесін де көп көресің. Олардың әңгімесі қызық, тұрысы, жүрісі, қимылдасы, көзқарасы, қол сілтесінің бәрі. Ол енді көп іздеп жаттайсың оны. Көріп жүресің ғой оны. Құдай қаласа, енді қазір енді арақсыз тойлар біз жақта әсіресе азайып барады. 30-40% бәзі арақсыз тойлар өтіп жатыр қазір. Бұзыңғы біздің заманымыздан қалып кеткендер, біз сияқтылар тоқтатылмай жүргендер бар. Олар да Құдай қаласа бүйтіп ауысып кетсе, бәрі қойып кетсе, Құдай қаласа бәрі халам тойлар көбейеді. Осы бір өнер адамдары ішкілікке құмар деген бір стереотип бар. Осы шында да стереотип па, әлде расқа жақын ба? Ол енді біздің де алдымызда келеді басымырақ болды. Ол кезде совет үкіметінің кезінде ол сондай заман болды. Содан кейін жай адамның өзі де кейде үйге көп қонақ емес, бір адам шақырсаң да бір шешені әкеп қоймасаң қойдың басын әкемегенде қатты ренжитін өзі. Атеистік заман болды. Құдай жоқ деген заман болды совет үкіметінің кезінде. Сонда сабақ өтетін бізге. Сол кезде сондай болды. Енді мына егеменді алғаннан кейін барып жайлап қойылып бара жатыр ғой. Қазір де енді бәрі бір қойып кетті деп айта алмаймын. Бірақ бұрынғыдай емес. Өзі бір шетін адамдар нақты бір керек кезінде пайдаланатын кезінде той томалақта ішуі мүмкін ол бір, ал қазіргі әртістерге сахнаға ішіп шыққан әртіс жоқ қазір. Өйткені қазір өмірдің өзі басқаша, қазір жұмыстың өзі басқаша, сондықтан да оны өзі іше беретін болса өзінің қиялынан ішкен адамның фантазиясы жоғалып кетеді ғой. Әртіс адам, әсіресе мына өнерде жүрген адам, әншілерді білмеймін. Бұда қиялың болмаса, сен ештеңе істемей қаласың. Бәрі қиялдан туылатын нәрсе ғой. Қиялдап бәрін сахнаға жақсы нәрсені істесең, сол қиялдап туғызасың оны. Ал арақ сенің қиялыңды мүлдем жоқ қылып тастайды, алып тастайды. Мүлдем қиялың жоқ болатын болса, бірақ денің сау. Денің сау, тамаша болып жүре бересің бірақ. Бірақ қиялдай алмайсың да, қиялдай алмағаннан кейін бір нәрсе де істемейсің сахнада. Сол үшін арақ ішпеу керек. Біздің қоғамдағы бұдан басқа бір қандай бір келеңсіздіктерге сіздің көңіліңіз толмайды? Білмеймін ғой, да аяқ астынан қоясың адамды. Қандай келеңсіздіктер? Біз енді келеңсіз нәрселер енді ішіңізде жүрген, көңіліңіз толмайтын, нені айтқан болар едіңіз, түзегіңіз келетін,
түзеуге тырысып жүрген дейміз бе екен? Енді бізде енді не бар енді? Бүйте берсең көп қой бізде жаңағыдай. Бұны өкімет айналысатын тірлік жемқорлық деген нәрсе. Енді жемқор болмайын десе тағы болмайды. Беріп жатқан өкіметтің айлығы бала шағасын асырауға жетпейді қазір бюджеттен ақшалар. Мемлекеттік қызметті істейтін адамдардың ақшасы жетпейді. Бала шағасын асырауға жетпейді де. Сосын ол амал жоқ, жемқор болады. Сосын сотталады. Ол жемқор болайын деп болмайды ол. Бала шағасын асырау үшін бірдеңеден бірдеңе тауып жетті енді. Содан кейін жемқор болады. Сол үшін біздегі біздегі мынау мемлекеттік жұмыста істейтін адамдардың айлығы өзін өзі асырауға толық жететін болу керек қой деп ойлаймын да. Аға, енді керісінше бір қоғамдағы бір көңіліңіз толып бір марқаятын тұстар деп қайсын айтар едіңіз? Мен мынау қазіргі жастардың имандылыққа мойын бұрғанын айтар едім. Көп өте тамаша жастарымыз өсіп келе жатыр деп ойлаймын. Енді олардың енді отан туралы несін білмеймін, сезімін. Бірақ әйтеуір жаңағыдай мешітке барған кезде қай жерге барсаң да жастар тола, қай жерге барсаң да солар үйіп имамды тыңдап айтқан сөзін шықпай жаңағыдай теріс істерге бармайтын шығар осы балалардың бәрі деп ойлаймын енді. Енді олардың енді отан сүйгіштік жағын мен енді аса біле бермеймін солардың. Отанын қорғау үшін туған жер атамекен дегенді енді имамдар да соны айтса екен деймін. Сендердің Қазақстан атамекендерін бәріміз бірге қорғауымыз керек, осыны сыйлауымыз керек, шетелге кетпеуіміз керек қашып деп қайта-қайта соңында айту керек шығар деп ойлаймын. Көп нәрсеге жаңағыдай көңіліңіз толып үнемі сөйтіп отыратын адамсыз ба, әлде бір мүжілгіш дейміз бе екен, қайғырғыш адамға көбірек жақынсыз ба? Қайғырғыш емес. Енді бар болса да жоқ болса да жүре беретін адамбыз біз. Құдай өзі жеткізеді деп. Құдайға сенем. Осы біздің қоғамда керісінше жаңағы көңілі толмайтын пессимист адамдар көп сияқты көрінеді. Сізге ше? Осы солай көріне ме сізге де? Елдің арасында жүрген адамсыз қой. Енді біз елдің арасында жүрген кезде бізде оны көрмеген болуымыз мүмкін. Көре алмауымыз да мүмкін ондай адамдарды, өмірдің түгін білмеген адамдарды. Енді бізді барған жерде жағдайы жақсы адамдар болсын, орташа адамдар болсын, қуанышпен қарсы алып, күтіп алып, шығарып салып, тамағымызды беріп, әң жақсы әңгімесін айтып шығарып салады. Енді жалпылама халықтың арасында бар ғой, енді күйзелістер шығып жатқан, жұмыссыздық көп. Кредит алып, құтыламай жатқандар көп. Өмірде бір қиыншылыққа тап болып алғандар көп. Көп деп мен ойлаймын деп емес, көп ол. Енді бір нәрсесі жетсе, бір нәрсесі жетіспей жатқан адамдар көп. Енді жұмыс істейін десе кредит алады, кредит алған десе оны қайтып құтыламайды, бірінің кәсін басын қостырмайды. Әлде біз өзіміздің адамдарды, өзіміздің ағайындарды да бар болуы мүмкін, жалқау болуы да мүмкін біреуде. Кейде соңысынан да адам бір нәрсенің бір тірлікпен екінші тірліктің басын құрастыра алмай жүрген адамдар да болады. Соған не жетпейтін қалай істеу керек екендігін. Бұрын біреудің жетегінде жүріп жұмыс істегенді жақсы көретін адамдар болады. Мәселен, бір мынандай адам болады. Ташкеттегінің бір адам, екі адамның екеуі екі түрлі болады. Біреу ташкеттеріп, мен осы ташкеттің ақшаны жинап, ана базарға барып, нәскесі сататын, жетпей жинап. Осы нәске сатып, нағып, оқтым табарларды алып, бұт қашып олайын қалан еді. Сүйтіп алып, сүйтіп, сүйтіп, сүйтіп ол, мәлі әзін ашып,
оның ішке обастағы арманы сол да оның. Сөйтіп ол үлкен, үлкен, үлкен магазин. Қа жеткен адамдарды білемі сондай адамдар бар. Үлкен қатты байып кеткен адамдар бар. Солар арбадан бастаған да солар. Арбадан бастамаса дәптер сатудан бастаған. Олар да үлкен жетістікке жеткен мақсаты. Оның негізгі түкпіріндегі мақсаты, арманы сол еді оның. Ал енді тәшкет беріп, осы маған қанағат. Деп көп ақша табады, ол тәшкімен етеріп ол. Әбді машықпығын 5-6 жыл, 10 жыл айдаған. Ал одан басқа арман жоқ ода, одан басқа арғарай оның миі де жетпейтін болу керек. Миі жетсе де оның басқаны нағымайды ол, армандамайды. Сол деңгейде қалып. Қап қойады. Әркімнің арманына байланысты ғой, енді бақыты. Бір мысал айтсам, ұзақтық болып кете ме? Айтыңыз. Бір кедей Құдайға жалып жасайды екен де. Е, Құдай мені кедей қып қойдың ғой, мені кедей қып қойдың. Байларды бай қып қойдың. Мен бұлардан да көп жұмыс істеймін мен, керек болады болса. Бұлардан да артық жұмыс істеймін. Бірақ мен кедеймін мен. Екеумізді бірдей қып қойш, оны да кедей қып қойш. Көресің мен, олардан қандай артық жұмыс істеймін. Шешілді да Құдай байды да кедей қып қойып, мен бірдей қып. Мен бұл мысалдың кейбір жерін дұрыс, кейбір жерін дұрыс айтамау мүмкін де, жобасын айтып отырмын да. Екеуін де кедей қойыппын дейді. Кедей қойыппын да, екеуі де неге барып, таудан барып, көмір шығатын кеннен барып, көмір әкеліп сататын болыпты екеуі. Екеуі де бір-бір арбаны алып алып дағына, күрегіні алып алып дағына, тауға барып, көмірді қазып, Егі артқан көнді. Сөйтсек, кедей ана байында кедей боп, екеуін бірдей қоғанда қуанып, көрсіңен кәз, кім қалай жұмыс істейді екен мен саған, көрсіңді кедей. Көртіп, аң қайтып салып, түске дейін толтырыпты да, арбасын айдап кетті. Ана бай-бай қыз қолы жарылып, қолы ойлып кеткен, саламай, зорға дегенде, кешке де ең зорға дегенді толтырып, ол қайтыпты. Кедей анадан бұрын жетіп қойғанда, мен өзіне масаттанып, шаттанып, сөйтіп ақшасын алып дағына, балдарыма қарын тойғызып бір бүгін бір алай, ананынды алып, мынанынды алып, нанын алып, сүтін алып, айранын алып, бір-екі баласына ойыншық алып, тағы бір керек заттарын алып, арзабап кедей қайтыпты. Ана байғыз, бай-байғыз. Зорға дегенде өткізіп, ол да ақшасын алып, ол да ақшасын алып. Бір екі пирашқа бердіпті, екі пирашқасын алыпты. Сон жеп, үйіне қайтыпты. Сөйтіп, ертесіне азанда қайтадан анадан бұрын тұрып кетіп қапты. Байдан бұрын тұрып кетіп қалғанда кедей. Мен бүгін, одан сайын көрсем бүгін мен екенсін. Бай келді да, ой бай деді. Мен мына жалғыз өзім істеймін депті. Мен енді бүгін енді бұл ақшаны жемесем жемей қояйын. Ана бір екі адам алып алайын депті. Екі адам алып алып, істемесем мына мен өлетіндерім бар депті. Ол екі адам алып алып қасына. Сол ақшасын төлегенде маған екі адам төлегенде. Жүріңдерші деді. Сөйтіп тағы бір арбаны қосып алып екі адам болғаннан кейін оның ақшасын төлеп, қалған ақшасын басқа дым ақшасы жетпейді деп барып. Кедей. Тағы да күнделікті төлеңіз дегенде, тағы да бір арбасын түске дейін толтырып алып келгенде, сонда екі арбамен барып, ол да екі арбамен, екі арбасын мен әкеп нағанда. Одан сайын ақшасы көбейген, анау күндегі түлкін керек істеп жатыр, анау ертесіне тағы да екі арбасын істеген ақшасына тағы да күнде, анау ақшасын екі ақшасын азап-азап ақшасын бергенде, екі пирашкасын жегенде ғана, ол ертесіне төрт арбаға ақшасын, екі арбаның ақшасы көбірек болды ғой, төрт арбаға ақшасын жеткізіп, тағы да үш адам қосып тағып барып, сөйтіп ол тағы да ертесіне ол анадан көріп, екінші күні ол екі арба келген, үшінші күні төрт арба келген, оған тағы да жемеген, күнде ол жемегенде ол жемеген, жей бермегенде, сөйтіп қайтадан анадан байып келді.
Құдай айтқан ай, байытын адам, Құдай өзі, өзі о басында байытын адамды байға, қояды Құдай өзі соған, бүйіртіп байады соған. Кедей бұл адам сол кедейіп барып деп. Жақсы. Осы мұжал мен дұрыс қой деп ойлаймын да. Сөйтіп өзін өзі сөйтіп ренжіп өкпелей бергеннен емес дейсіз ғой. Құдайдан көр көріп, Құдай өзі жаратып қойған адамды. Өзі бай болатын адам сөйтіп істейді. Жемей, ішпей, жемей, тірнектеп жаратып бүйтіп істейді дағыны, ол байып біте береді. Ал енді кедей болатын адам шашып жүріп, күніге ананы мынаны алып, мынаны алып жүріп, сосын қайтпайсың. Сахнада жүргеніңізге дейміз бе екен, бір жыл болды ғой аға. Бір ел Шаншардың мерейтойы деген сияқты. Жалпы күлкіге деген талғам қаншалықты өзгерді осы жылдар арасында? Енді шамал-шамал өзгерді енді. Осыны сезіп отырсыз ба өзіңіз? Өзімізде жаңалдегі жеңілдеу жағына қарай өтіп кеттім халық деп кейде ойлап қаламыз. Жеңілдеу әзілдеуді көргеннен кейін деп, бірақ кейде өзімізде ойлап қоямыз. Өзімізден де бар ғой, бірдеңені бір қарқыламай айтқан шығармыз. Өзіміз жаңағы дөп тиетін нәрсені тауып айта алмай айтқан шығармыз. Айтылмай айтқан шығармыз емес, айтылмай айтамыз деген сонда. Неге? Табылмай айтырмыз деген дал. Неге табылмай жатсыздар? Жалқаумыз, іздемейміз жөндеп. Баяғы, енді сен емес басқаларда айтады. Бұрынғыдай дәл табылып, анық-анық нақты әбір әдемі нәрселер шықпай жатқан жаңа деп. Шықпай жатқан деп. Енді біздің өзімізден бар енді ол. Енді халқында бір кінәлап, яғни қаусып кетті, мен қаусып жеңіл әңгімеде әзіл қаусып кетті деп те, деп кінәлай беруге де болмайтын шығар деп дейміз. Кейде сөйтіп айтамыз, енді жеңіл әзіл қаусып кетті, халыққа еріп болмайтын нәрсені айтып кеткеннен кейін олар да солай қарай ауып кетті ғой деп. Бірақ өзіміз бүйтіп тамаша болсақ, халықта көрер еді ғой деп ойлаймын. Аға, бір ең алғаш сахна табалдырығын аттаған бір Жүсіп Ақшораммен кездесу мүмкіндігі берілсе сізге, не айтқан болар едіңіз? Сұраған нәрсесін айтамын ғой. Не сұрайды, соған жауап бере бересің ғой бұл жерде. Өзің жатып ғой. Осы екеуміздің сұхбатымыздың өзінен талай әңгімелер немене деп айтып отырсың ғой. Мына әңгімесі жөн бе, мынау мынандай ғой деп талай әңгімені айтып тастайды. Сол үшін қашан бұндай нәрсе. Біздің сахнадан көрсінде басқа мына жақтан әңгімеміздің не керегі бар халықтың арасында деп қиналып кетемін. Мына Азамат туралы не айтқан болар едіңіз? Кім бұл? Қай бұлы? Анжа танымай тұрмын. Бұл Ахан Сатаев деген режиссер. Мен бұл кісіні аса бір көп көрген емеспін. Фильмдерін көрген жоқсыз? Менің қайсы фильм, қайсы кімдік екенін де білмеймін. Томирис соңғы. Білмеймін, көрсем көрген. Заблудившийся. Айтамайым енді, жақсы шығар енді, жақсы кісі, негізі жақсы кісі деп естігім. Жақсы шығар. Одан кейінгі бір көрсеткім келетін Азамат мына кісі. О, бұл кісіні, қалды. Барып қайт, балам. Бұл кісіні бәріміз жақсы көреміз, бәріміз сыйлаймыз. Бұл кісінің адалдығы, бұл кісінің сахнадағы жасаған образдары, кинодағы жасаған образдары. Бұл кісінің білімі, бұл кісінің ақылы өте керемет кісі. Өте жақсы көремін. Бәрекелді. Тағы бір екі сурет қалды. Мына жігіт туралы не айтасыз? Жалпы танисыз ба бұл жігітті?
Қайрат Нұртас па? Бұл кісінде жақсы көреміз. Сахнадағы өнері, өлеңі. Өзіміздің жақсы көретін інілеріміз ғой. Өнерін өркендете берсін, өсіре берсін халықтың алдына, елдің алдына. Басқа не дейміз бұл кісіге? Тағы бір сурет қалды аға. Сол суретпен әңгімемізді тәмамдасақ. Ешкімді жамандамай ақ қой. Бәлкім мына кісіні жамандарсың сен. Е, мақұл қой. Оны немене көрсетесің маған? Бұл кісі туралы не айтқан боларыңыз? Ештеңені айтпаймын. Не айтамын, өзім көріп тұрсың ғой. Ол кісі туралы сен айтасың ғой, мен айтпаймын. Бір ауыз сөзбен. Ой, не ақыл дейсің оны? Өзі жақсы. Рахмет аға. Көп-көп алғыс айтамыз, өстіп арнайы әрең дегенде бірнеше рет кездесіп жүріп алған сұхбатымыз сәтті болды деп үміттенеміз. Көп рахмет аға. Алла өміріңізге береке берсін, кәсібіңізге табыс тілейміз аға. Көп рахмет. Қадырдың әбін. Енді бейтіп. Енді бір айтайын жатырмыңыз аға? Неше түрлі? Енді шешіліп келі жатырмыңыз? Не жоқ, шешіліп кеткен жоқ. Неше түрлі әңгімені жұрт налатты не керегі бар болсын, сұхбаттың не керегі бар. Енді нақты бір айтылатын адамдар болмаса бізге керегі жоқ нәрсе ғой. Бағанаға айтқанбыз, сахнада өнерімізді көрсе болды әртіс адамға. Әртістерден сұхбат алып не керегі бар жалпы. Жақсы аға. Ақын жазушылар көп қой сол кісілер. Неше түрлі әңгімені ойлы, саналы, салиқалы әңгімелерді айтады. Бекболат көкемізден, бауырымыздан, Тұңғышбай көкемізден, сол кісілерден алмайсыңдар ма? Сол кісілерден көп алмайсыңдар, көп көрген емес пе сол кісілерден алғандар? Жақында барамын Бекболат ағаға. Не сәлеміңізді айтайын? Сәлем. Сұрағыңыз бар ма? Сәлем айтып отырмын. Сұрақ қоясыз ба? Ол кісіңнен сұрақ қой, ешқандай сұрақ қоймаймын. Ол кісі бізден жақсы біледі ғой. Сұрағыңыз болса, сәлеміңіз болса жеткізе барайын. Келесі бір сұхбат алатын адамның бірі сол кісі. Ел үшін, халық үшін аянбай еңбек етсін. Халық үшін жаңағы өзін бар күш жігер, аямай жүрген кісі ғой. Деп ойлаймын. Әйелді аямай жүре берсін. Шындығын айтсын. Халықтың алдында абырой өсе берсін. Елдің алдында барлығын енді несі. Абырой көтеру үшін емес. Халыққа таза қызмет ете көріп ол. Халыққа қызмет ете берсін. Бұл басқа ештеңе жоқ. Рахмет.